Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Эльвира Бахыт. Алдымен қысқаша аңдатпа. Қоғамдық сананы жаңғырту рухани жаңғыру. Елбасы тапсырмасына сәйкес, Алматы облысында өңірлік комиссия құрылды. Алты бағытта жұмыс істейтін болады. Биыл еліміздің мемлекеттік рәміздеріне 25 жыл толады. Осыған орай облысымызда 10 күндік басталды. Аясында түрлі іс-шаралар ұйымдастырылады. Мәдени мұра бағдарламасы аясында Жетісу өңіріндегі 300-ге жуық тарихи орынға қорғау тақталары ілінді. Бұл қатарда ежелгі қойлық қалашығы да бар. Қоғамдық сананы жаңғырту бағдарламасы сөзбен емес, іспен орындалуы керек. Ол үшін Алматы облысында өңірлік комиссия құрылған. Құрамындағы 60 адам 6 бағытта жұмыс жасайды. Осы арқылы елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында көрсетілген тапсырмаларды жүзеге асыру көзделген. Әсіресе туған жер бағдарламасына қатысты бірқатар жобалар қолға алынбақ. Бүгін облыс әкімінің қатысуымен өткен жиында жоспарланған іс-шаралар айтылып, мақсат-міндеттер бекітілді. Туған жер туғырың дейді атам қазақ, қадырын біреу білер, біреу білмес. Ал президент айтады, отан сүйгішті кіндік қаның тамған жеріне, өскен ауылыңа, қалаң мен өңіріңе, яғни туған жеріңе деген сүйіспеншіліктен басталады. Сондықтан елбасы туған жер атты бағдарлама жасауды ұсынған. Мәні мынада. Оның біріншісі білім беру саласында ауқымды өлкетану жұмыстарын жүргізу, экологияны жақсартуға және елді мекендерді абаттандыруға баса мән беруді, жергілікті деңгейдегі тарихи ескерткіштер мен мәдени нысандарды қалпына келтіруді көздейді. Екінші мәні, басқа аймақтарға көшіп кетсе де туған жерлерін ұмытпай, оған қамқорлық жасағысы келген кәсіпкерлерді, зиялы қауым өкілдерін және жастарды ұйымдастырып, осы жұмыстарда қолдау көрсету. Мемлекет басшысының бастамасы жұртшылықтың жүрегіне жылы тигені рас. Туған жерге туын тіккісі келетіндер үшін бұл бір жақсы орай. Ал бағдарламаны орындау үшін жергілікті билік шұғыл әрекетке көшті. Тіпті арнайы сарапшылық кеңес құрды. Жұмыс тобының хатшылық кеңсесі журналистер үйіне жайғасқан. Құрамында 16 ұйымның өкілдері бар. Өңірде жоспарға сәйкес менің Жетісу облыстық жерлес кәсіпкерлердің аймақтық қолдау форумы, Жетісудың жеті кереметі таңдаулы тарихи мәдени өлкетану экспедициясы, түркітілдес мемлекеттердің өкілдерін қатысуымен ұлттық код және латын әліпбиі тақырыбында халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция бірқатар үлкен жобаларды іске асыруды көздеп отырмыз. Сонымен қатар бізде Жетісудың әдебиет айдыны атты ақын жазушылардың кездесуі, ауыл жастарының форумы, ардагерлермен жүздесулер өтеді. Оқушыларға туған жердің тарихы мен табиғатын танытуға байланысты жоспарлары өте көп. Бағдарламаны іске асыруға зиялы қауым өкілдері жастар көп күш салуға тиіс. Ал туған жердің көркеюі үшін жетісулық кәсіпкерлер азаматтық танытуға дайын екен. Өзіміз бір реестр тізім жасап жатырмыз. Қандай кәсіпкерлер қандай көмек көрсете алады, қай жерге көмек көрсетіліп жатыр. Оның бәрін біз ойлаймыз жылдың аяғында қорытындысында оның бәрі көрсетіледі, айтылады. Бұйырса, біздің Жетісудың кәсіпкерлерімен үлкен шаруалар атқарылайын деп жатыр. Кәсіпкерлердің қандай мәрттік жасайтын уақыт көрсетер. Ал алда қоғамдық сананы жаңғырту бағдарламасын іске асырушы өңірлік комиссияның жұмысы қыза түседі. 60 адамнан құралған комиссия атқаратын жұмыстарын 6 бағытқа бөліп алған. Жұмыс топтары латын әліпбиіне көшу, 100 жаңа оқулық, 100 жаңа есім сияқты жобаларды орындауға кіріседі. Жұмыстың нәтижесі Амандық Баталовтың тікелей бақылауында. Қоғамдық сананы жаңғырту бағдарламасын іске асыру жөніндегі өңірлік комиссиясының отырысын әр 90-да бір рет өткізіп, онда жұмыстың барысын қадағалап отыратын боламыз. Өңірлік комиссияның және оның жұмыс топтарының мүшелеріне, аудан қала әкімдеріне, басқарма департамент басшыларына жоспарланған іс-шараларды сапалы әрі уақытылы орындауды тапсырамын. Бағдарламаны халыққа насихаттау бұқаралық ақпарат құралдарының бір міндеті. Жақсылықтың жаршысы Жетісу арнасы бұған сақадай сай. Тарихи оқиғалар, танымал тұлғалар, туристік нысандар тарихын таныстыру үшін түрлі деректі фильмдерді дайындамақ. Қысқасы көрермендерді туған жерді сүюге, қадірлеуге, дамуына үлес қосуға үндейді. Мұхит Тоқтасын, Жасұлан Шыңгенже, Жетісу, Талдықорған.
Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздерінің 25 жылдығына орай Алматы облысында 10 күндік басталды. Бүгін Талдықорғанда оқушылар сарайында ашылу салтанаты өтті. Шараға мемлекеттік елтаңба авторларының бірі Жандарбек Мәлібекұлы арнайы келіп қатысты. Тілшіміз Мәдина Берікқызы айтып берсін. Гимн ту елтаңба. Бұл ел тәуелсіздігінің нышаны. Осыдан 25 жыл бұрын 1992 жылы 4-ші маусымда мемлекеттік рәміздеріміз қабылданған болатын. Бүгінде туымыз көкте желбіреп, гимнымыз асқақ шырқалып, елтаңбамыз елдігіміздің айнасына айналды. Бүгінгі 25 жыл бұрын мемлекеттік рәміздерінің пайда болуының, оның қалыптасуының, оның әлемге танылуына айрықша рөл атқарып жүрген. Сондықтан да бұл тәуелсіздіктің 25 жылдығын мерекелеп, бұл сыртқа көрсеткен біздің өзіміздің ішіміздегі жетістігіміз, сыртқа көрсеткен айбарымыз. Мемлекеттік рәміздер адамға рух береді. Оны жастарға насихаттау біздің міндеттейді елтаңба авторларының бірі Жандарбек Мәлібекұлы. Ол елтаңбаны Шотаман Уәлиханов екеуі бірігіп жасаған. Сол кезде 50-де болған ел ағасы биыл 75-ке толады. Осы мерейтойға орай облыс әкімінің орынбасары Жандарбек Мәлібекұлының иығына шапан жауып құрмет көрсетті. Жалпы рәміздеріміз, туымыз, әнұранымыз бұл жалпы қазақ даласына біткен үлкен ескіден көнеден келе жатқан біздің рухымыз. Сондықтан бұл рухымыз тағы да жаңғыру үшін, осын тағы да түсіну үшін, осын әлгі әр уақытта биік деңгейде алып жүру үшін осы әрине осындай нәрсені шара болғандыр. Сондықтан елтаңба туралы айтсаң әрине мен көп айта беремін, бірақ елтаңба біздің елдігіміздің тұмары деп білер едім. Салтанатты жиынға келген халықтың қарасы қалың, дені жастар. Елтаңба авторымен кездескен жас буын шараның маңызын түсінеді. Патриоттық әндер шырқап, рәміздерге арналған өлеңдер де оқыды. Қыралы қазақ халық мәртебесі халықтан шарт тарапқа көтерілген. Мысалы, әр халықтың өзінің рәмізі туы және әнұраны болу керек деп есептеймін. Өйткені мысалы, халық мысалы, өзге ұлттар бір-бірімен мысалы, өзара отырып сөйлескенде менің туым, елтаңбам бар, әнұраным бар деп мақтанышпен айту керек. Әнұрандар елге, халыққа жігер береді. Біздің әнұранымыз міне, туымыз өте әдемі, басқа елдердікіне қарағанда мен өз еліме мақтан етемін. Алматы облысында 4-ші маусымға дейін 50-ден аса іс-шара өткізу жоспарланған. Солардың алғашқысы мемлекеттік туды салтанатты табыстау марафоны. Бұл мәртебе жетісулық беткеұстар азаматтарға бұйырмақ. Алғашқы болып эстафетаны ережесіз жекпе-жектен әлем чемпионы Бейбіт Назаров бастады. Еліміздің рәміздеріне 25 жыл толуына байланысты осы жастардың еліміздің жастарын патриотизм көтеру мәртебесінде 25 мың шақырымды басып өтуіне жүгіріп өтуімізге осында үлкен шара ұйымдастырылып жатыр. Енді еліміздің туымыз әрқашан биік болсын, елтаңбамыз жоғары болсын. Жалпы бұл марафон облыстың барлық аудан қалаларын қамтитын болады. Ал 4-ші маусымда Талдықорған қаласында аяқталады. Жалпы эстафетаға қатысушылар 25 мың шақырымды жүгіріп өтеді. Мадина Берікқызы, Азат Кердеубаев, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында Қазтрансгаз ұлттық компаниясының филиалы ашылды. Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамының Жетісу өндірістік филиалы қаладағы 25 көшеге газ құбырларын тарту жұмыстарын бастады. Екі аптаның ішінде Талдықорған қаласында 40-тан аса тұрғын үйді көгілдір отынға қосып үлгерген. Мамандар 200-ден аса жеке сектордағы баспаналарды аралап, халықпен келісім шарт жасасты. Бірінші кезекте 2000-нан аса үйді табиғи газбен қамту көзделген. Ал жыл соңына дейін құбыр тартылып бітсе, шаһар тұрғындарының 30% көгілдір отынның игілігін көретін болады. Әр текше метріне тұрғындар 33 теңге 63 тиын төлейді дейді мамандар. Әзірге кәсіпорындар мен жеке секторға бірдей баға белгіленіп отыр. Газ қосу мәселесі төмен бағамен беріп отырмыз. Онша қымбат болған жоқ. Мысалға жалпы алғанда 20 метр алып келсек 98 мыңға шығып отыр. Адресімізді айтып кетейік. Төлебаев көшесі 39-41. Бұрынғы осы АТФ банктің орны мекен жайында сол жаққа орналастық. Сол жаққа келіп, бізден хабар алып, қандай нелер керек болса, рұқсат қағаздары керек бола ма, қандай құжаттар керек болса, соның барын айтып беруге дайынбыз.
Жұмыспен қамтудың жол картасын алдағы 5 жылда алмастырған жаңа бағдарлама нәтижелі жұмыспен қамту деп аталады. Аясында тек Алматы облысында 42 мыңнан аса адамды тұрақты күнкөріс көзімен қамту жоспарда. Бағдарлама қолға алынғалы сарқандық жұмыссыздар да игілігін көре бастады. Нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасының үш бағыты бар. Соңғысы еңбек нарығын дамыту деп аталады. Оның да төрт тарабы бар. Орындалысына 1 миллиард 619 миллион теңге бөлініп отыр. Бірі әлеуметтік жұмыс орындары. Шарт бойынша кәсіпорындар жұмыс береді. Жалақының 65% өзі, 35% мемлекет төлеп береді. Биылғы жылы ауданның жұмыспен қамту орталығы арқылы тағы 4 адам жұмысқа қабылдап алдым. Қазір жұмысшылар жақсы жұмыс істеп жатыр. Ай сайын тұрақты жалақы алады. Енді келешекте бағам тағы бір 10-15 адам болса да артық етпейді, өйткені құрылғы қажетті санақтарым жеткілікті. Оразбек Жексенбі бұрын өзі жұмыссызтын. Даму қорынан 7%-мен 7 миллион теңге несие алып, ағаш өңдеу цехын ашқан еді. Енді өзі 20 шақты адамды жұмыспен қамтып отыр. Жалпы Сарқанда мемлекеттік бағдарламалар көмегін көріп отырғандар аз емес. Бүгінгі күні бізге 612 адам жүгінсе, оның 492 адамы жұмыспен қамту шараларымен қамтылды. Атап айтқанда, жаңағы бірінші бағыт шеңберінде 120 адам кәсіпті оқытумен қамтылған, үшінші бағыт шеңберінде жаңағы жастар практикасына 29 адам жіберілсе, әлеуметтік жұмыс орындарына 43 адам жіберілді, сол қоғамдық жұмыстарға 212 адам жіберілді және 87 адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Нәтижелі жұмыспен қамту нәтижелі бағдарлама болып тұр. Аясында аз уақыт ішінде тек Сарқанда 11 мекемеде 43 әлеуметтік жұмыс орны құрылды. Жалақының бір бөлігін мемлекет субсидиялайтын жұмысшыларға қызығушы кәсіпкерлер көп. Көрсеткіш көп ұзамай өсе түсері анық дейді жауаптылар. Гүлжанат Мақұлжанова, Нәдір Хамзин, Жетісу телеарнасы. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудан әр тұрғын құлағдар болуы тиіс. Себебі бұл жүйе халықтың барлық жүктері үшін медициналық және дәрі-дәрмектік көмектің тең көлемі мен сапасын қамтамасыз етеді. Елбасы тапсырған осы жүйені Қарасай ауданына қарасты Үшқоңыр ауылының тұрғындарына түсіндіру үшін аудан әкімі Махабат Бегелдиевтің төрағалығымен кездесу өтті. Жиында дамыған елдердің тәжірибесінде бар бұл құжаттың тиімді де ұтымды жақтары түсіндіріліп, арнайы бейнефильмдер көрсетілді. Жалпы бүгінде Қарасай ауданында ақпараттық түсіндірумен 17 мыңға жуық адам қамтылған. Ал 2018 жылдың 1 қаңтарынан еліміздің барлық аймағында енгізілетін жүйеге байланысты ауданда биылғы 1 сәуірден мәртебесі анықталмаған адамдардың мәртебесін анықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазір мәртебесі беймәлім 100 мыңнан аса азамат тізімде. Ал 72500 тұрғының мәртебесі анықталған. Қазіргі таңда бізде осымен қатар әр адамның әлеуметтік мәртебесін анықтау жұмыста жүргізіп жатыр. Себебі мемлекет өзінің жағы жарна төлейтін 14 категориясы бар. Соған байланысты әр адам өзінің әлеуметтік мәртебесін анықтау үшін жергілікті әкімдікке жұмыспен қамту орталығына, болмаса халыққа қызмет көрсету орталығына барып хабарласуы қажет. Енді әлемде болып жатқан ақпараттарға кезек берсек. Ақшта кибер шабуыл ұйымдастырған күдікті топ анықталды. Ресейде жойқын жарылыс болды. Тұрғын үйдің бірінде газ жарылып, 12 пәтер қираған. Ақштың айти мамандары Еуропа мен Азияның бірнеше еліне кибер шабуыл жасаған хаккерлерді анықтады. Жойқын вирустық шабуылды солтүстік Кореяның Лазарус тобы жасады деген күдік бар. Мамандардың айтуынша, олар арнайы вирус бағдарламасын қолданған. Хаккерлік шабуыл барысында техникалық вирус тарап, компьютерлік базалар жұмысын тоқтатқан. Ресейдің Волгоград қаласында төтенше жағдай тіркелді. Көп қабатты тұрғын үйдің бірінде газ жарылған. Оқиғадан 15 адам зардап шегіп, оның төртеуі көз жұмды. Жарылыстың болуына жұмысшылар техникалық қауіпсіздік ережелерін сақтамағандығы себеп. Салдарынан 4 қабатты үйдің 12 пәтерін жермен жексен еткен. Қазір оқиға болған аймақта төтенше жағдай жарияланып, тұрғындар қауіпсіз жерге көшірілді. Түркияның Истанбул қаласында өнер фестивалі басталды. Мәдени шара өз кезегінде екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Оған этномәдени бірлестіктер мен қала тұрғындары қатысты. Шараның алғашқы күнінде түркі халқының салт-дәстүрі, спорттық ойындар көпшілік назарына ұсынылды. Әр этномәдени бірлестік қолөнер шеберліктерін көрсетті. Дәстүрлі шара 4 күнге созылмақ. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Камшат Мұхамеджан, Жетісу телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз.
Алматы облысында жыл басынан бері 9 адам суға кеткен. Ең өкініштісі, олардың басым бөлігі 2-8 жас аралығындағы балалар. Ал су қоймаларында 6 төтенше жағдай тіркеліп, 22 адам түрлі дене жарақатын алды. Бұл жөнде өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте мәлім етілді. Өткен жылы шомылу маусымының статистикалық көрсеткіштеріне сүйенсек, құтқарушылармен күзетілмейтін су айдындары мен өзендерде 47 адам батып кеткен. Сонымен қатар облыс аумағында биыл құрғақ шөптің жануынан 357 гектар жер өртенді. Яғни бұл өткен жылмен салыстырғанда 27%-ға артық. Осы ретте мамандар қауіпсіздік ережелерін сақтап, тілсіз жаудан абай болуға шақырады. Қыз бала сенбі күні есік алдында ойнап жүріп жоғалып кеткен. Әкешілері алғашқыда өздері іздеп, соны таба алмағаннан кейін құтқару қызметіне өтінішпен неткен. Соны демарада сол жерге көп күш жұмылдырып, құтқарушылар іздеп жатыр. Іздестіру жұмыстары әлі жалғастыруда, нәтиже берген жоқ. Жас балаларға мұқият қарауларын сұраймын, өйткені қазір көктем кезінде су тасып жатыр, судың қазір лай су ағыны қатты. Балаларға ие болуын сұраймын. Жетісу өлкесінде 300-ге жуық тарихи орынға қорғау тақталары ілінді. Ол республикалық мәдени мұра бағдарламасы аясында жүзеге асып отыр. Енді алдағы уақытта мамандар өңіріміздегі тарихи нысандарды белгілеп, археологиялық жұмыстарды жиі жүргізбек. Бұл туралы облыстық тарихи мәдени мұраны қорғау жөніндегі орталық өкілдері мәлімдеді. Олар Сарқан ауданына қарасты Қойлық ауылына барып қайтты. Тілшіміз Мәдина Берікқызы тарқатады. Жетісу өңірінің қойнауы тарихқа толы. Оған бір ғана Сарқан ауданындағы көне Қойлық қаласы дәлел. Мұнда 8-14 ғасырдағы ежелгі қаялық қалашығының қалдықтары сақталған. Бұл мекен баршамызға қарлық жабғулардың астанасы. Қарахандар қағанатындағы түркі қарлықтар елінің ірі орталығы ретінде мәлім. Бүгінде осындай тарихи орындарды жастарға көрсетіп өткенімізді насихаттау баршаға міндет, дейді өлкетанушы Заман Төлеуов. Бұл орын текті, қасиетті орын. Кезінде мысалы қарлық қағанат дейді, соның астанасының, мемлекеттің астанасы болған. Енді Арслан хан деп айтады, жаңағы басшысы болғанда Арслан деген сөз оның жаңағы басшы деген сөзге келетін көрінеді. Енді бұл енді нақты деректер жаңағы сол француз королі Людовиктің елшісі Гильом Рубруктың жазбаларында айтылған бәрі түгел нақтылы, оның бәрін түгел елінің бәрі біледі. Бұл Будда ғибадатханасы, көне Қойлық қалашығындағы мәдени мұралардың бірі. Қазу жұмыстарына дейін оның биіктігі 2 метр болатын, аумағы шаршы тәріздес. Сонымен қатар қалашықтағылар ислам дінін ұстағанын дәлелдейтін мешіттің орны да табылған. Жалпы тарихи нысанға археологиялық институт жан жақты зерттеу жүргізіп, 2014 жылы бұл орын ЮНЕСКО-ның қорғауына алынды. Осы қазба жұмыстарын археологиялық институты қолға алып, енді оның басшысы жаңағы Карл Молдахметұлы Байпақов және осы өңірге жетекші болып келген Дмитрий Ваякин деген жаңағы ғалымдар болатын. Алғашқы кезде сол мына осы өзіміз тұрған жаңағы Будда ғибадатханасы, мына жақта жаңағы байдың үйі деп аталады, сонан кейін керуен сарай дейді, кейін артынан мешіт те табылды. Онан кейін ар жағында жаңағы су, ауыз суын тарататын жүйе ол да табылды. Бұның бәрі үлкен жетістік, себебі біздің жаңағыдай өркениетіміз сол кездегі дамығанның жаңағы көрсеткіші болатын. Қойлық тарихқа толы мекен. Орта ғасырлық қаладан табылған дүниелер жиналып, ауылда музей ашылды. Онда 150 экспонат қойылған. Қатарында қыштан жасалған ыдыстар мен су құбырларының бөліктері де бар. Мамандар мәліметінше жыл сайын мұнда келетін туристер саны артып келеді. Дені шетелдіктер. Былтыр Ресей, Корея, Норвегия, Франциядан да қонақтар келген. Тарихи аймақтағы туризмді дамытуға мүмкіндік мол. Қазақстанда әлемге танымал ететін ескерткіш осы Қойлық қалашығы. Енді жаңа облыс әкімінің қолдауымен, мәдениет басқармасының қолдауымен көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Жаңағы ЮНЕСКО-ға кірген жаңағы ескерткіштің жаңағы қоршау жұмыстары, оның сыртында жаңағы алдағы болашақта тағы да осындай біраз объектілеріміз бар. Қойлықта байдың үйі, хамам моншасы сияқты тарихи нысандар да жетерлік. Мамандар алдағы уақытта оларды да қоршауға алып, халықаралық ұйымның бақылауына енгізбек. Сонымен қатар археологтар Жібек жолындағы мәдени мұралардың картасын жасауды жоспарлап отыр. Мадина Берікқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан.
Ақын Жұматай Оспанұлы жуырда ғана Талдықорғанда қайырымдылық кешін өткізіп, содан жиналған 1 миллион теңгеге жуық қаржына Нұрбек есімді сәбидің емделуіне табыстаған болатын. Бұл жолы ол көп көмегіне мұқтаж үштөбелік қос білдіршін Аяжан мен Виорикаға жәрдемдеспекші. Кезекті қайырымдылық кеші Қаратал ауданында маусым айының басында ұйымдастырылады. Кеш иесі білдіршіндердің жанұяларына барып қайтты. Қара жерге табан тіреп, тікесінен тік тұру 8 жасар Аяжанның арманы. Ойын баласы осыдан 4 жыл бұрын ойнап жүргенде абайсызда құлап, аяғын сындырып алған екен. Содан бері қос аяғын тең баса алмайды. Алғашында ата-анасы сынықшыға емдеткен, кейін Алматыға апарып, екі рет ота да жасатыпты. Алайда еш нәтиже болмаған. Дәрігерлер қазір аяқ сүйектерінің іштен шіріп жатқанын айтады. Толтырған операция. Қатты қиналып кетті деген өзім кішкентай баламен. Жазда бардық, сентябрьде бардық. Августе барып жаттық, сентябрьдің 8-інде келдік. Сентябрьдің аяғында қайтадан қалаға жатқыздық. Екінші операциясы болды, сонда бір айдың ішінде болып тұр ғой, екі операция. Бала кішкентай, еще наркоз көп сақ қойған, әрең ұрды. Аяжан үйдегі 4 баланың тұңғышы, өзінен кейін қос інісі мен сіңілісі бар. Отбасында қаржылық жағдай тапшы. Әкесі нәпақасын көшеден тауып жүр. Күн сайын жалданып жұмыс істеп, ондағы тапқан таянғаны не азық-түлікке, не қызының дәрісіне жетер емес. Тіпті баспананы да жалдап тұрады. Аяжанға енді тамыз айында Алматы қаласында тегін ота жасалмақ. Алайда олардың жүріп тұруына қаражат қажет. Тәтті балалық шағында батпандай ауру мұң арқалаған екінші кейіпкеріміз Виорика. Ол туа бітті жүрегі қауы ауруына шалдыққан. Дүниеге келген сәтінен бастап ота жасау бөлімінде тіркеуде тұр. Үш жасар бүлдіршін кейде ентігіп дем жетпей қиналады. Бүгінде дәрігердің арнайы бақылауында тұр. Анасы мен әжесі еміздеп бармаған жері баспаған тауы жоқ. Ота жасатуға қаржы тапшы. Бүтіндей бір отбасы Виориканың жүрек лүпілі тоқтамас екен деп тілейді. Маусым айында мемлекеттік жеңілдік бойынша ота жасау қарастырылған. Алайда жеңілдік сомасын отбасының қалтасы көтермейді. Көптің көмегіне мұқтаж. Родилась синего цвета, и я была на родах, я думала, что это нормально. Ол туылғаннан көк түсті болып туылды. Мен басында қалыпты жайт екен деп ойладым. Кейін дәрігерлер немеремнің жүрек ақауымен туылғанын айтты. Алғашында тексеруге Талдықорғанға апардық. Кейіннен бізді Алматыға жіберді. Сол жерде диагноз анықталды. Жастайынан дертке шалдығып, өмір үшін арпалысып жүрген сәбилеріміздің тағдыры осындай. Жұматай Оспанұлы қайырымдылық мақсатта кеш ұйымдастырып, түскен қаржыны екі отбасына теңдей бөліп бермек. Ал ол жетер жетпесі де белгісіз. Сондықтан көмекке мұқтаж, мейірімге зәру бүлдіршіндерге жомарт жандар жәрдемдессе дейді Жұматай ақын. Камшат Мұхамеджан, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Қаратал ауданынан. Енді спорт жаңалығы. Ауған соғыс ардагерлері арасында волейболдан Алматы облыс әкімінің кубогы үшін өткен республикалық жарыс өз мәресіне жетті. Спорттық шара еліміздің қарулы күштерінің 25 жылдық мерейтойы аясында ұйымдастырылды. 9 команда қатысқан спорттық сайыста Шығыс Қазақстан өңірінің шоқтығы биік болды. Ауған соғыс ардагерлері арасындағы республикалық жарыс 2 күнге созылды. Өз тобында үздік шыққан Алматы облысының құрамасы жартылай финалда астаналық командамен кездесті. Елордалықтар 3 партияға созылған ойынның екеуінде жеңіске жетіп финалға жолдама алды. Алаң иелері бұл сәтсіздікке мойыған жоқ. Жерлестеріміз 3-ші орын үшін өткен сында ақтөбеліктерді 2-0 есебімен ұтып қола жүлдегер атанды. Финалдық бәсекеде Шығыс Қазақстан облысы мен Астана волейболшылары жолықты. Екі сетте де өскемендік ұжым қарсыластарын қапы қалдырып биік тұғырдан көрінді. Бұл спорттық шараны Алматы облыс әкімі еліміздің волейбол федерациясының вице-президенті Амандық Баталов бас аяғына дейін тамашалады. Волейболдан өткізген жарыс қаншама жасөспірімдерге үлгі өнеге болды. Республикалық турнирді болашақта халықаралық деңгейге жеткізу жоспарымызда бар. Сондықтан спортты жақсы көріңіздер, ойнаңыздар. Алматы облысының әкімі Амандық Баталов ойын соңында жүлдегерлер мен жеңімпаз командаларды марапаттап, сый құрмет көрсетті. Кубок пен медальдар табыс етті. Сонымен қатар үздік қорғаушы, шабуылшы, байланыстырушы, тосқауыл қоюшы және үздік ойыншы танылымдарының иелері белгілі болды. Амандық Ғаббасұлына осы облыстың әкімі көптеген рахмет айтқымыз келеді. Өйткені соғысының өзінің жеке қатысуымен екі күн келіп осында отырып қанша уақытын бөлгені бізге ол үлкен ғанибет те және үлкен рахмет айтқымыз келеді ол кісіге. Соғыс айтты, енді осыны келешекте халықаралық бір үлкен жарысқа айландыру керек деп.
біз ойлаймыз, бәріміз қосылып, осыны қалғалар жарысқа айландырып, ертең осы бүкіл бұрынғы союздағы афғандар жиналса, ол тіпті де жақсы, нұр үстіне нұр болар еді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл жарысты келер жылы да өткізіп, дәстүрге айналдыру жоспарланып отыр. Жарқын Нұрланұлы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Орал қаласында жастар мен жасөспірімдер арасында волейболдан Қазақстан Республикасының 4-ші жастар ойыны өткен болатын. Онда Алматы облысының қыздары командасы жақсы өнер көрсетіп, бірінші орынды жеңіп алды. Бұл жөнінде арнайы брифингте өңірлік волейбол федерациясының өкілдері айтып берді. Бұл жарыс 4 жылда бір рет ұйымдастырылады. Онда 2000-2001 жылы туған спортшылар бақ сынады. 14 команда қатысқан бұл сайыста жетісулықтар жоғары нәтижеге қол жеткізді. Барлығында қарсыластарын ойсырата ұтқан. Жерлестерімізге әсіресе Ақтөбе, Павлодар және солтүстік Қазақстан облысының волейбол ұжымдары айтарлықтай қарсылық танытқан. Алайда командамыз ешкімге дес бермеді. Айта кетейік, қазір біздің 5 ойыншымыз жастар арасындағы ұлттық құрама сапында ел намысын қорғап жүр. Аймақта 80 мыңнан аса адам осы волейболмен шұғылданады. Оның дені ауылды жерлерде. Фан-клубы у нас в основном уже 2000. Жетісудың қосалқы командасының дені негізінен 2000 жылы туған волейболшылар құрайды. Келер жылы команда қатарына 2002 жылғы спортшыларды ала бастаймыз. Бізде олимпиадалық резервтер даярлайтын спорт мектебіміз бар. Онда балалар 5-6 сыныптардан іріктеліп алынады. Ол орталықта 8 тобымыз бар. Әрқайсында 20 оқушыдан волейбол ойынын меңгеріп жатыр. Бүгінгі жаңалықтар легі осындай болды. Эфирде қайта жүздескенше, сау болыңыздар.